Паралу харам саналады. Кісі дүниесінің нақақ жеу күнәсінің бірі паралу болып табылады. Ислам діні мұсылман адамның қазыларға және олардың көмекшілеріне пара беруін харам қылды. Сол сияқты олардың да ұсынылған параны қабыл алуларын харам қылды. Сондай-ақ арада делдалдық жасауды да тыйды. Бұған қатысты қасиетті Құран кітапта былай бұйырған: «Бір-бірлеріңнің мал дүниелеріңді бұзық жолмен жемеңдер. Сондай-ақ біле тұра күнә жасап адамдардың малдың бір бөлігін жеулерің үшін қазыларға бермеңдер». Пайғамбарымыз да оған Аллаһтың сәлемі мен саламаты болсын, хадистерінде пара алу мен пара беруді және екеуінің арасында делдалдық жасауды харам екендігін ашық білдірген. Сәубаннан жеткен бір хадисте былай делінеді: «Алла тағала пара берушіні де, пара алушыны да және екеуінің арасында делдалдық етушіні де лағынет деді». Пайғамбарымыздың заманында Аллаһ елшісі, оған Аллаһтың сәлемі саламаты болсын, Абдулла ибн Рауаханы яхулилердің құрма бақтарынан қанша хараж, яғни қанша салық төлеу керектігін есептеу үшін яхулилерге жібереді. Сахаба келгенде яхудилер сахабаға белгілі мөлшерде дүние ұсынады. Сонда сахаба оларға: «Ұсынған параларың арам табыс, біз оны жемейміз» деп одан бас тартады. Ислам дінінің пара алу ісін харам қылуында және онымен қоса пара алу ісіне ортақтасушылардың өзін қатаң сынға алуында таңданатын еш нәрсе жоқ. Өйткені пара алу ісінің қоғамда етек алуы қоғамның бұзылуына, әділетсіздікке, әділ үкім беруден жалтарып әділетсіз үкім шығаруға, кейін тұруға лайықтыны алға шығарып алға шығуға лайықты жанды кейінге қоюға, қысқасы қоғамда пайда күнемдік белең алып жауапкершілік түсінігінің кенже қалуына алып келеді. Қазыларға, сот, тағы да басқа мемлекет қызметкерлеріне сыйлық беру. Ислам дінінде параны қандай түрде болмасын, қандай атпен болмасын беруге, алуға тыйым салынған. Сондықтан да параны сыйлық деп беруде оны харам шеңберінен шығармайды. Хадис шәріфте былай делінеді: «Біз кімді бір іске тағайындап оған ризық берген болсақ, яғни еңбек ақысын берген болсақ, оның одан өзге нәрсені алуы ұрлық саналады». Тәбиген Омар ибн Әбдул-Әзиз халифа болып тұрған кезінде оған біреу сыйлық сыйлайды, ол сыйлықты алмай қояды. Сонда қасындағылар: «Пайғамбарымыз, оған Аллаһтың сәлемі мен саламаты болсын, сыйлықты қабыл ететін еді» дейді. Халифа болса, пайғамбар үшін ол сыйлық болып есептелінеді, ал біз үшін ол пара болып есептелінеді деп жауап берген екен. Басына төнген әділетсіздіктен құтылу үшін пара беру. Кісінің ақысы желініп, оған тек пара беру арқылы ғана қол жеткізуге болатын болса, немесе әділетсіздікке ұшырап, басқа төнген қиянатты тек пара арқылы ғана бейтарап етуге болатын жағдайға тап болса, ол кісі үшін әрине абзалы сабыр етіп Аллаға тапсырғаны. Бірақ пара беру жолын таңдаса, ол жағдайда күнә оған болмайды, алушыға болады. Онда да өзгенің ақысына кіру есебінен емес, әрі пара беруден бұрын басқа заңды, әрі адал жолдардың бәрін қарастырып өтуі шарт. Бұндай өзге кейбір ғұламалар бермесіне қоймай қайыр сұрайтындар жағдайында баяндалған хадисті дәлел қылады. Бір күні біреулер пайғамбарымызға келіп садақа малынан дүние сұрайды. Алла елшісі олар лайық болмаса да береді. Сосын пайғамбарымыз: «Ондай қайыр сұрап үйреніп қалған, әрі бермесіне қоймай сұрайтындарға қатысты, араларыңдағы біреу садақасын менен қолтығына қыстырып алып кетіп жатады, бірақ онысы тозақ отының бір бөлігі болмақ» деп айтады. Сонда әзірет Омар: «Уа Расулаллах, олар үшін алғандары тозақ от екенін біле тұра қалай бердіңіз» деп сұрайды. Алла елшісі болса оған: «Енді не істейін, бермесіме қоймай сұрап алады, ал Алла тағала менен сараң болуымды қайтарады» дейді. Қоймай сұраушылардың қысымы пайғамбарымызды олар үшін алатындардың оттың бір бөлігі болса да беруге итермелегендер болса, әділетсіздікті бейтарап ету қажеттілігі мен ақысын алу қажеттілігінің қысымы кісіні пара беруге итермелеп жатса, ол жағдайға не деуге болады? Құрметті көрермендер, пікірлеріңізді күтемін.